Семейде жасы 16-ға толмаған 1300-ден астам мүгедек бала бар. Алайда оның 450-ге жуығына ғана арнайы әлеуметтік қызмет көрсетіледі. Бірақ қызмет көрсететін 16 орталығы тек 35 баланы қабылдауға ғана лайықталған. Қалған 400-ден астам бала амалсыздан үйден қызмет алады. Өйткені орталық ғимараты мүлдем талапқа сай келмейді, тым тар. Сол себепті медициналық, психологиялық көмекті дер кезінде ала алмаған балалардың дерті өршіп, өмір бойына мүгедекке айналып жатқандары көп. Енем босатсаң алмайды. Болды. Кішкентай Әнуар қазір 7 жаста. Анасы Меруерттің айтуынша 4 айында дәрігерлер сал ауруына шалдыққан деген диагноз қойыпты. Бала өздігінен жүре алмағандықтан 16 орталығы арқылы үйден қызмет алады. Меруерт баласын орталықтың күндізгі бөліміне бергісі келеді. Алайда ғимарат тар болғандықтан орталық өзі жүріп тұра алатын балаларды ғана қабылдайды екен. Енді біздің арманымыз осы Семей қаласында үлкен осындай 16 орталығы ашылса деген үлкен арманымыз бар. Әлі де соны тосып отырмыз. Сондай орталық ашылады деп сеніммен тосып отырмыз. Үлкен 16 орталыға қажет дейтін жандардың қатарында Айжан Тайтенова да бар. Екі қызы Асылжан мен Әмина Семей полигонның зардабынан ақыл ой кемістігінің ең ауыр түрі микроцефалиямен ауырады. Бірақ науқас балаларға 16 орталығына бару бұйырмай тұр. Орталықтың күндізгі бөлімі 13 жасқа дейінгі балаларды ғана қарайды. Қыздар 13 жастан асып кеткен. Ал әлеуметтік қызметкерлер аптасына 2 рет 1,5 сағатқа ғана келеді. Дәл полигон жерінде, бірақ бізде орталық жоқ. Атырау, Маңғыстау, сонда бәрі балалар мектепке даже барады не. А бізді кімне отыр мектепке де бара алмайды, не орталыққа бара алмайды. 16 орталығы мына 9 қабатты тұрғын үйдің төменінде. Қазір карантинге орай жабық. Ата-аналардың сұрауымен 20 бала күндізгі бөлімге келіп жүр. Мұндағы мамында психоневрологиялық ауытқулар бар балалармен жұмыс істейді. Медициналық жаңағы тағайындаулар, қосымша емдердің барлығына жеке кабинеттер керек. Қазіргі уақыттағы біздің орталыққа деген ата-аналардың сұранысы көп. Кезекте тұрған балалардың да көп. Кезекте тұрғандар жылдар бойы үміттерін үзбей орталықтың салынуын сарыла күтіп келеді. Ал әкімдік алдағы уақытта Семейде 150 орындық 16 орталығын салу жоспарда бар. Оған Қарағайлы ықшам ауданынан жер бөлініп, жоба сметасы жасалып жатыр дейді. Ерзат Жанатұлы, Санат Иманғали, Информбюро, Семей.